Маңғыстауда Каспий теңізінің жағалауынан бір айда 2 мыңға жуық итбалықтың өліксесі табылды. Балық инспекциясы басқармасының мәліметінше, 24 қазаннан бері Түпқараған және Қарақия аудандар аумағындағы жағалауға бақылау жүргізілген. Нәтижесінде 1 мыңнан аса итбалықтың ұшасы анықталды. 18 қараша күні бірлескен жұмыс тобы шекара қызметінің тікұшағымен Құлалы, Теңіз, Подгорный аралдарымен Қаражанбас, Қаламқас жеріне барған. Жағажайда әуеден барлау кезінде тағы 834 өлі итбалық табылып, жергілікті атқарушы органдарға хабар берілген. Ғалымдар теңіз суы мен итбалықтардың ағзасынан сынамалар алды, бірақ оның қорытындысы әлі шықпаған. Қазіргі таңда қорытындысын күтудеміз. Гидробиология, экология ғылыми ұйымының болжамы бойынша теңіздің ластануынан болуы мүмкін деген болжам бар. Балық шаруашылық комитетінің болжамы бойынша теңіздің жер асты сілкінуінен сондай табиғи құбылыстардан да болуы мүмкін деген болжам бар. Мониторинг жұмысы тұрақты түрде жүргізіле береді.